Мен сені жай сұрағанмын, неге кетші қумай, родной. Жоқ, қумай емес, мен сені жай сұрағанмын. Мен сені сұрама мені вообще. Сұрама өзің, мен өзім білемін бар ғой, өзім білемін бар ғой. Мен өзім білемін бар ғой. Болды, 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 болды. Ажырат, ары қарай алшы. Басты кетірме, сүйреп. Болды, болды. Қой, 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 қой. Не істеп жатырсың? Мағ, Марсель. Қой. Қой. Сабыр. Братан, болды. Болды деймін. Қой, қой. Мен өзім білемін. Тыныш. Мен саған ештеңе айтқан жоқ, өзім басынан. Мен сені жай сұрадым ғой. Тыныш, жігіттер, қойыңдар. Сабыр ет. Мінезім естіп бар ғой. Кеше көрсеттім, бүгін көрсеттім. Сен тұрсың. Не өзіңе? Марселе, қойсайшы. Ей, Марселе, Олжас, ана мына қапқа берме, түсіндің бе? Естіп бар ғой. Болды, болды. Қойшы. Тыныш, қатты. Болды, жақындама. Тұратшы. Өзім сөйлесіп тұратшы. Олжас, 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 екеуің қазір Тұрат, болды, болды. сөзге келіп қаласыңдар. Болды, бергіші. Олжас, сен сабыр сақташы. Болды, болды, жүр, жүр. Сенің міндетің бұл жерде жүргізу. Жоқ, мен төбелеспеген өзі келіп артынан келіп тұр, мен өзім келіп жатқан адаммын ғой. Маған адам деген жоқпын. Сен қара, тоқта, тоқта, Марсель. Сөзге ұстасып қалды. Сабырға кел. Алдыңғы бағдарламада мен саған айтып жатырмын, бірдеңе түсінбейсің. Атыласың. Жоқ, сен өзің сол кезде. Сабырлап, дұрыстап сөйле. Мен сенімен сөйлеген жоқпын ол кезде. Дұрыстап сөйле. Жоқ, мен сенімен сөйлеген жоқпын ол кезде. Тұра, сабырға келші. Сен алдыңғы бағдарламада өзінше бір мінезін көрсетіп қоясың. Дұрыс па? Сендер бұл реалити шоу біткеннен ертеңгі күнде араласасыңдар ғой, адамсыңдар ғой, доссыңдар ғой. Мына жерде кішкентай бала сияқты күресіп, мына жерде төбелесіп жатсыңдар. Ертең басқалар не ойлайды сонда? Көрермен не ойлайды сонда? А? Бауырым, дұрыс па? Болды. Ашылмас. Не үшін төбелесіп қалдыңдар? Әп-әдемі келе жаттыңдар ғой. Жоқ, мен өзіме өзім неше, сенде неше. Жоқ, мен айттым басында, не керек. Жоқ, көргенде өз адамдар көреді ғой, не үшін екенін бәрі. Мен оған бірдеме дедім ба? Мен оған Қабдол, бұл сіздерге сын. Біздің мына жерге жаңағы өзіміздің мынандай не қылып көрсету үшін емес.